Ал бұл тапшылықты болдырмау үшін жанар жағармайдың бағасын көтеру керек. Сарапшы пікір осындай. Себебі көрші елдерде дизель отының бағасы әлде қайда қымбат. Ресейде 367, Өзбекстанда 544, ал Қырғызстанда 408 теңге. Сол себепте қара нарықтағы сауда қызып тұр. Оның пікірінше бұл шаруаларға айтарлықтай әсер етпейді. Себебі мемлекет тарапынан қолдау бар. Шешім тек қана бағаны жайлап болса да көтеру. Жылына 10-15 пайызға көтеріп отырсақ болады. Өйткені дизель отыны кім тұтынады? Бұл дизель отыны ол бизнестің жаңармайы. Біздің шағын жаңармай бекет станциялары жойылмас үшін, олар банкротқа ұшырамас үшін, оларға көмектесу керек.